Салтанат, бүгін мына қыз жігіттердің ішінде бір ғана жан жеңімпаз атанады. Түсінбедім тәукел. Әр түрлі аспаптың сүйемелдеуімен ән салған өнерпаздар айқын ұйымдастырған инста байқаудың қатысушылары. Аа, енді есіме түсті. Сонымен осы ән сайысында кімнің мерейі үстем болды екен? Серғазы Аязбаев айтады. Өзіңді ойламауға бола ма? Ya ya ойламауға бола ма? Жуырда ғана жарыққа шыққан су жаңа әнін насихаттау мақсатында тыңдармандар арасында саяси ұйымдастырған айқын тыңтіректі танымал етудің тәсілін осылай тапты. Кішігірім конкурс ұйымдастырдым, енді жай бір жақсы орындайтын көп қой әншілер көп Қазақстанда, не көп. Фаномен болсын, гитарамен болсын, іштеңкесіз болсын, жай әйтеуір орындап шықса, маған дайырлыққа жіберсе, мен тыңдап қараймын әрине ол. Көңілімнен шығып жатса мен оны Instagram парақшама саламын. Байқау талабы бойынша аталмыш әнге кавер жасап ең көп қаралымға ие болған жас өнерпаз Instagram-дағы ән додасының үздігі атанады. Сондай-ақ айқыннан жүлдегерге бұйыратын 50 000 теңге сыйақы да бар. Төлепберген 10 күнге жалғасқан жеке сайысының жеңімпазын енді анықтады. Сонымен 82 000-нан астам оқырманның құлақ құрышын қандырған Айгерім есімді ару 100-ден жүйрік шықты. Айқынның тосын сыйы мұнымен шектелмейді. Мүмкін жақсы-жақсы орындаушылар болса, негізі ондай-ондай идеялар да бар, а болашақта мүмкін біреуге көмектесіп ән жаздыру деген сияқты. Әлеуметтік желідегі ән сайысының жеңімпазын анықтағанымен айқында ерекше даусымен тәнті қылған бір ғана бұрымды бар. Аружанға арнайы тартуын әзірлеген Төлепберген таланты қызға 25 000 теңге табыстауды уәде етті. Арманда мен